40-шы мектептің 46 оқушысы жаңа жыл қарсаңында сыйлықтарға ие болды. Мүмкіндігі шектеулі және аз қамтылған отбасыдан шыққан балғындарға оқу ордасының ұжымы киім-кешек, кеңсе тауарлары мен тәттілер таратты. Оған жалпыға бірдей білім беру қорынан 300 мың теңгеден астам қаржы бөлініпті. Тілшіміз жалғастырады. Қысқы киімдер, кеңсе тауарлары және тәттілер. Осының барлығын 40-шы орта мектеп ұжымы әлеуметтік аз қамтылған және мүмкіндігі шектеулі оқушылар үшін әзірлеген. Оған жалпы білім беру қорынан 300 мың теңгеден астам қаржы бөлініпті. Мектептегі мұндай балалардың саны 46. Жаңа жыл қарсаңында осындай сыйлықтарға ие болған балғындардың қуаныштарында шек болмады. Маған сыйлықтар қатты ұнады. Берген күртешеде өзіме шапшақ жылы. Было очень приятно. Жаңа жыл қарсаңында сыйлық алып жатқаныма өте қуаныштымын. Барлығы көңілімнен шықты. Келешекте ұстаздар мен ата-анамның үмітін ақтауға тырысамын. Надежда Пирожкова балалар үйінен екі балғынды өз қамқорлығына алған. Қазір олардың екеуі де осы білім ошағында оқиды. Оларға да бүгін аяз ата мен ақшақар сыйлық үлестірді. Мектеп мұндай қайырымдылық шараларды үнемі өткізіп тұрады. Такой волшебный праздник и жаңа жыл балалар ерекше тағатсыздана күтетін мереке. Олар ғажайыпқа сенеді. Сондықтан біз кішкене болсын оларды қуанту мақсатында осындай тарту таралғына жасадық. Жалпы аталмыш оқу ордасында 438 бала білім алады. Мағжан Ахмадина, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.